Ақмолалық балуан Ризабек Айтмұхан еркін күрестен 92 келі салмақта әлем чемпион атанды. Сербия астанасы Белградта өтіп жатқан әлем біріншілігінде Ризабек финалда әзербайжандық Осман Нурмагометовты жеңді. Есеп 5-2. Бұл алтынды Қазақстан 32 жыл күтті. Осы уақытқа дейін ұлттық құрама 17 жүлдеге қол жеткізген. Оның 5-і күміс, 12-сі қола медаль. Сербиядағы әлем чемпионатта еркін күрестен алғашқы алтын медалін жеңіп алған мемлекеттің мәртебесі мен халықтың жанкүйерлерлік рухын көтерген көк туымыздың көкте желбіруіне және Сербия төрінде әнұранымыздың шырқалуына себепкер болған ауылымыз Ризабек және бапкері әрі әкесі Қанат Айтмұханұлы үшін орнымыздан тұрып қошемет көрсетуге сұраймын. Еркін күрестен алғашқы чемпионды облыс орталығында құрметпен қарсы алды. Жас спортшының 500-ге жуық жанкүйері келді. Қала әкімі Бауыржан Ғайса чемпионды құттықтап марапаттады. Осы медальді отам деп сол мақсатымен біз біріншіден шықтық, сол мақсатқа жеттік. Бүкіл халқыма алғысты білдіремін. Осы Құдай қаласа, ендігі остановка Париж дейді. Осылай мені күтіп қарсылатқан үшін үлкен рахмет. Бұл менің жеңісім емес, бұл қазақ халқының жеңісі деп ойлаймын. Негізі менің әкемнің арманы маған қарағанда мықтырақ болған. Енді осымен тоқтамаймыз деп ойлаймын. Құдай қаласа, осы әкем айтып кетті. Келесі мақсат Париж 2024. Тағы бір сұрақ. Енді финалда 2-2 болғанда қандай ойын болды? Осы соңғы белесуде осы 20-30 секунд қалған кезде бір өзіме бір 10 минут өткен сияқты болды. Сол бірақ мен ойдың бәрі мен білдім ұтып атқанымды. Менде қателік жасайтын мүмкіндік болған жоқ. Мен полный миымды осы бұлшық еттерімді осы 2-2 деген счет ұстап қалу керекпін. Қазақ еліне үлкен тарих жасау керекпін деп оймен осы жинақы болдым. Сондай ақ, Белградта өтіп жатқан әлем чемпионатында қазақстандық Азамат Дәулетбеков еркін күрестен 86 келі салмақта қола медаль иеленіп, 2024 жылғы Париж Олимпиадасына жолдама алды. Лаура Дәулетбек, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат.